Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Сабақтың тақырыбы өсімдік әлемінің досы мен дұшпаны. Бүгінгі сабақта адамның өсімдік әлеміне қалай әсер ететінін түсінесіңдер. Өсімдіктерді қорғау жолдарын білесіңдер. Біз алдыңғы сабақта табиғи бірлестіктерге жататын өсімдіктерді және жасанды бірлестіктерге жататын өсімдіктердің айырмашылығын, ұқсастығын салыстырып танысқан болатынбыз. Балалар, осы жасанды бірлестіктер, бау-бақша және егістік не үшін қажет? Дұрыс, балалар. Өсімдіктер қоршаған ортаның ауасын жақсартады, ластанған ауаны тазартады. Өсімдік адамға азық болады. Олар адамға әсемдік пен хош иіс сыйлайды. Балалар, мына суретке назар аударыңдаршы. Ауада қандай өзгерістер болды екен? Мұқият қарап отырыңдар. Зауыт, фабрикалардың және көліктердің түтіні. Ал мынау сол фабрикалардан шығып жатқан лас су өзенге құйылуда. Ауада қандай өзгерістер болды деп ойлайсыңдар, балалар? Иә, дұрыс ойлап отырсыңдар. Түтіндерден жағымсыз иіс келеді, ал су ластанады. Судың ластануы, ауада жағымсыз иістің болуы табиғатқа пайдасын тигізе ме? Әрине, балалар, мұндай әрекеттер қоршаған ортаға тек зиянын тигізеді. Яғни ауаны ластайды. Егер ауа осылай ластана беретін болса, өсімдіктердің тіршілік ортасы азаяды. Олардың саны азайғандықтан тіпті кейбір табиғи бірлестіктер жойылып кетуі де мүмкін. Табиғи бірлестіктерді сақтап қалу үшін не істеу керек? Мысалға, біздің елімізге зауыт пен фабрикалар қажет. Өйткені біз олардан шыққан өнімдерді тұтынамыз. Ал енді біз ластанған ауаны қандай да бір іс-әрекеттерменен тазартуға тырысуымыз керек. Ол үшін, балалар, ағаштар, бұта және шөптекті өсімдіктерді көптеп отырғызғанымыз дұрыс болады. Жер шарындағы барлық орманды қорғап, ағаш егу біздің әр қайсымыздың азаматтық әрі адамгершілік борышымыз. Табиғатқа мейірімділік көрсеткен сайын, ол бізге күлімсірей қарайды. Таза ауасын да, түрлі өнімін де береді. Аңдарға, құстарға, тіпті жәндіктерге де пана болады. Міне, балалар, табиғатты аялау үшін, әрі сирек кездесетін өсімдіктерді сақтап қалу үшін ботаникалық бақтар құрылады. 1912 жылы Петропавл қаласында құрылған ботаникалық бақ Қазақстандағы ең көне бақ болып саналады. Елімізде осындай ботаникалық бақтар көптеп кездеседі. Ботаникалық бақтарды құрудағы мақсатымыз сирек кездесетін, жойылуға аз қалып тұрған өсімдіктерді қорғау. Балалар, біз де өсімдіктерді қорғауға өз үлесімізді қосайық. Егер де біздің ғаламшарымыздағы өсімдіктер жойылып кетсе, не болады, балалар? Иә, өте дұрыс ойлап отырсыңдар. Онда біздің жеріміздегі өсімдіктер жойылып кетіп, тіршілік тоқтап қалуы мүмкін. Елімізде 600-ге жуық сирек кездесетін және жойылып бара жатқан өсімдіктер бар. Бұл өсімдіктерді өздерің көріп тұрғандай Қазақстан Республикасының қызыл кітабына енгізілген. Қызыл кітап Қазақстанда 1978 жылы басылып шықты. Кітаптың қызыл түсі қауіп белгісін білдіреді және адамдардың да соған назарын аударады. Қызыл кітапқа бір рет қана жазып қоя салмайды.
оны жаңа маусымда түрлі мәліметтермен толықтырып отырады. Олай болса, балалар, табиғаттың шағым кітабына құлақ түрейікші. Мен әдемі таушымылдық гүлімін. Шығыс Қазақстан облысының таулы ормандарында өсемін. Адамдар дәрі жасау үшін мені көктемде жинайды. Адамдар әдемілігім үшін жұлып таптайды. Бұл маған жасалған әділетсіздік деп есептеймін. Біз жабайы қызғалдақпыз. Оңтүстік Қазақстан облысының кең даласында өсеміз. Көктемде гүлденгенімізде дала кілем көмкергендей әдемі болады. Адамдар осы көріністі тамашалауға келгенде бізді таптап жұлып алады. Сол сияқты жаңғақ тұмсықты лотос гүлі су қойма өсімдігі. Тамыры су түбінде болады. Ұзын сабақтары гүлді су бетіне көтеріп тұрады. Су қойманың құрғап кету салдарынан бұл гүл жойылып кетуі мүмкін. Кәдімгі емен. Жазықта өседі. Суық, ылғалды климатқа шыдамайды. Сүрегі өте бағалы болғандықтан адамдар бұл ағашты көп кеседі. Сондықтан емен азайып барады. Інжугүл орманда, далада өседі. Адамдардың барлығы гүлді жұлып таптағаннан өте сирек кездеседі. Балалар, осындай шағымды естігенде, сендердің өсімдіктерге деген жандарың ашыды ма? Жақсы, олай болса, табиғатқа жанашырлықпен қарасақ, онда біз өсімдіктерді сақтап қаламыз. Себебі жанымыз ашығандықтан оларды жұлмаймыз. Керісінше өсуіне, көбеюіне мүмкіндік береміз. Өз ғаламшарымызды қорғау, оны сақтау өзіміздің қолымызда. Балалар, бүгінгі сабақтан не үйрендік? Адамның өсімдік әлеміне қалай әсер ететінін түсініп, оларды қалай қорғау керектігін білдіңдер. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.